ауылдық жерде немесе мемлекеттік грантпен оқуға түскен студенттеріміз кейін осы оқу бітіргеннен кейін бір жылдың ішінде алдағы уақытта ауылдық әкімдікке немесе аудандық әкімдіктің аппаратына төменгі лауазымға конкурстық іріктеусіз тағайындауға жол ашсақ па деп жатырмыз. Ол неден туындады мұндай ұсыныс? Себебі біріншіден жаңадан оқу бітірген балалар ауылға бару үшін өздеріңіз білесіздер, қазіргі мемлекеттік қызметке кіру үшін бірінші арнайы тест тапсырады. Тест тапсырғаннан кейін ол ары қарай құжаттарын конкурс жарияланған вакансияларға, бос лауазымдарға құжаттарын тапсырады, сол жерден конкурстық іріктеуден өту керек болады. Енді біз сол осы жастарға қолдау көрсетейік деп, одан кейін мынау ауылдық жердегі әкімдіктерге, аудандық әкімдіктерге жастар бірінші сол жаққа барып жұмыс жасасын, көрсін деп мынау мемлекеттік гранттарда пен оқыған, жақсы оқыған, жоғарғы балы жақсы көрсеткіштері бар балаларды сол жаққа ынталандыру арқылы жұмысқа орналастырсақ, тәжірибе жинақтап, ары қарай өзінің карьерный рост дейді ғой енді бізде, жаңағы өсу, карьерлық өсу сатысында сол бойынша өтемін десе, онда ол ары қарай конкурсқа қатысады. Бірінші бастапқы кезде оларға жаңағындай жол ашып, ауылдық жерге барып жұмыс жасап, аудандық жерде барып жұмыс жасап, көріп қалай екенін сол бойынша бір өзіміздің ұсыныстарымызды енгізіп жатырмыз.